Оп-оңай дроныңыздан айырылуыңыз мүмкін. Салам бәрі бар ғой. Татырай. Бірден дос емес пе? Ассалаумағалейкум. Қуандық влог YouTube каналының көрермендері, бүгін сендермен DJI Mavic Air 2 Combo дронын қазақша обзор жасайтын боламыз. Бұл дронның көптеген адам баласына, қазақ жұртына қажеттілігі көп. Оның себебі бұл дрон мысалға біріншіден мал бағуға өте керек нәрсе. Екіншіден кәсібіңіз болса, кәсібіңізді ұлғайтуға, рекламаға және видео түсіруге өте керек, қажетті нәрсе. Енді көптеген нәрселерге пайдалануға, бұны жаңағы мұнай саласында да пайдаланады. Жаңағы инфракрасный линзасы бар. Қай жерде мұнайдың несі бар, сонымен зерттейді. В общем, осымен ол жағын мен білмеймін, өзімде болған жоқ ондай дрон. Мынау менің ең алғашқы дроным. 4-5 ай болды қолданып жүргеніме. Енді мына YouTube каналын ашқасын, бір обзор жасайын, қазақша обзор. YouTube'да аз ғой енді, қазақша тілде дронның сипаттамасын, өзімнің түсінгенімді айтып жеткізейін сендерге. Бұл комбо болғасын, бұның ішінде өзінің сумкасы болады, артық қанатшалары болады, запасында тағы өзінен бөлек дрон, 4К камера және мына несі пульті. Сосын енді фильтрлері болады, күн қатты жарықта пайдаланатын. Оны сендерге жаңағы менің өзімнің түсірген видеоларымды көрсетем, алдағы уақытта бақылайтын боласыздар. Сосын зарядкасы комплектінде 3 батарейка болады, 3 қуаттағыш. Мынау міне бізде сөмкесі. Сөмкесінде мындай водяной знак болады, DJI дейтін. Алдында қалташасы бар, өте ыңғайлы. Сөмкесі өте жаңағы сапалы. Ал енді бұның ішінде не бар? Бұның ішінде джойстигі бар. Мынау жаңағы ұялы телефондарыңызды қоятын жері. Ұялы телефондарыңызды қойып, былай. Бұнда жаңағы қосатыны бар. Бұны қосу тәсілі бірінші жай басып, сосын екіншісінде ұзақ қосып тұрасыз. Өзде қосылады джойстигі. Бұда жаңағы Cinema бар. Cinema дейтін дрон жай жүреді, нормал бар, орташа, спорт бар, қатты жүреді. Мына кнопкасы бізде дронды мысалға ұшырғаннан кейін осыны басып тұрасыз. Сол кезде экранға сізге зат шығады, соны подтвердить басқан кезде жаңағы дрон ұшқан жерінен қайтып келіп қонады. Сосын мұнда жаңағы FM дейтін кнопка бар, кез келген нәрсені қойып қоя аласыз. Және де мынау камераны алыстатып жақындату, мынау жаңағы съемканы бастау, айыру, және джойстикті зарядтайтын орны бар. Мынау стиктері, өзінің стикі осылай бұралады. Дронмен жұмыс жасау өте оңай, кез келген адамның қолынан келеді. Баланың да қолынан келеді, сонымен жұмыс жасау. Так, және де 2 батарейкасы болады. Общий комплекте 3 батарейка болады. Бұны да жаңағыдай тәсілмен қосамыз. Қазір оны алдағы уақытта көрсететін болады. Және міне дронның өзі. Және бұның мынау эндофильтр. Эндофильтрді енді профессиональный съемка түсіретін адамдар жақсы түсінеді. Бұл күн қатты ысып тұрған кезде, шақырайып тұрған кезде салынатын нәрселер. Оны мен өзім қатты түсіне бермеймін, мен профессиональный съемка түсірмеймін. Және мына қуаттағыш бар. Бұған мына нені батарейкасын алып тығасыздар. Бұған джойстикті зарядкаға қойсаңыз болады. Немесе мына пауэрбанк ретінде пайдалануға джойстикті. Джойстиктен мынаған заряд алсаңыз болады. Мен жалпы мұны қолданбаймын. Және міне жаңағы қуаттағышының заттары. Осылай тұрады. Осылай тұрады. Мынау жаңағы қуаттағышы блок питаниясы дейміз.
Сосын айта кетер, мынау европейский болғасын маған осылай келді. Мен бұның басын бөлек сатып алдым. Мынау қолжетімді 1500-2000 теңге тұрады. 500 теңге тұратындар да бар, ол бірақ качествосы жаман. Неге ампераж жетпейді, күйіп кетеді, үзіліп кетеді, күйіп кетеді. Абай болыңыздар. Мынау жаңағы джойстикті зарядтайтын несі, шнуры. Және де бұның комплектісінде мынау USB Type-C Samsung-ке арналған, мына джойстикке салып қоясыз. Ұялы телефоныңыз қосу үшін. Type-C бар. Және бұның несінде турт пропеллер болады отдельно. Сосын стиг болады тағы, бөлек. Бұны комбо вариант дейді. Және флешкасы болады. Флешкасы комплектте болмайды. Мен бұны бөлек сатып алған болатынмын. Бұл енді кәдімгі флешка емес. Жаңағы магазиндер сатып тұратын 2000-3000 теңгенің. Бұл жаңағы HD форматта видео түсіріп, жүктеп, сақтау үшін, жақсы ұстау үшін бұлар енді қымбат тұрады. 10 мыңнан жоғары кете береді бұлар. Ал енді дронға келетін болсақ, дрон мынау коробкасының ішінде келеді өзінің. Және бұның қорғайтын пластмасс болады бетінде. Жаңағы транспортировочный пластмасс. Бұны әрдайым дронмен бір жерге барған кезде бұны әрдайым алып жүресіз. Мынау енді стабилизациясы. Дронның қолдануы осылай. Бұнда манағыдай бір жай жіберіп, екінші ұзақ ұстап отырып тәсілімен қосасыз. Бізде қазір дрон қосылды. Және де мына жерде өзінің USB қосып компьютерден дронның ішінен видео жүктеуге болатын орны бар. Сосын мына жерге SD карта салатын орны мынау. Дрон камерасы 4К. Бұның камерасы 4К. Стабилизация жасап тұр. Астыңғы жағында LED фонарик болады. Бұл 1 метр, 2 метр төменге түскен кезде жанады. Бұны да автоматты түрде қоюға болады. Постоянно жанып тұратын болады. Өшіріп тастайтындай болады. Және де бұның датчиктері бар. Алдында, артында, алдында. Mavic Air 2-ның датчиктері бар. Жаңағы жарықта мысалға келіп бір нәрсе болатын болса, ол тоқтап қалады автоматты түрде. Тоқтап қалдığında алып тастайтын пәрмені бар. Оны алып тастайтын болсаңыз, енді өте қиын болады жағдай. Бұл сосын мынандай кішкентай кабель, талдың бұтақтарын өте көрмейді. Бұған әлі білмеймін, дрон шығарып жатқандар әлі ерте ме? Талдың бұтақтарына кабель нелерге барып, оп-оңай дроныңыздан айырылуыңыз мүмкін. Сол себепті абай болыңыздар. Өте сапалы. Бұнымен көптеген нәрселерге қажетті бұл. Бұны жаңағы қойшылар мал бағуда пайдаланады. Кәсіпкерлер өзінің бизнесін ары қарай дамытып, рекламный ролик түсіруге пайдаланады. Мен бұның чисто ақша табам деген немен алдым, сатып алдым. Өзімде қызығушылық болды. Бірінші дроным мынау менің. Тез үйреніп кеттім, қиын емес. Өте оңай видеоларды көрсетемін өзімнің монтаждап. Инстаграм бар, инстаграмнан қарасаңыз болады. Астына подписаться кнопкасы басып, колокольчиктің суретін қойып қойыңыздар. Қазақша ютубты дамытайық, қазақ тілін дамытайық, қазақша сөйлейік. Жаңа Қазақстан болғасын, бүкіл нәрсені қазақша түсіруге бәріміз бейімделуіміз керек. Подписацияны басып, колокольчикті басып отырыңыз. Келесі жаңағы видеоларда мен сізге бұның қалай ұшырып, бұның программасы бар өзінің. Сол программасын қалай пайдалануға болады, настройкілердің ішін түсіндіріп кетемін. Өзім түсінгенімше түсіндіріп кетемін сіздерге. Сол себепті колокольчикті басып қойыңыздар. Жіберіп алмайсыз, колокольчикті бассаңыз, ол видео миллионге кетіп тұрады.